кез келген үй шаруасындағы әйелге тұрмыс тіршілікте кездесетін ұсақ-түйек қиыншылықтардан құтылудың жолы қызықты әрі маңызды. Мәселен, шкафтағы орынды қалай үнемдеуге болады? Осы және басқа да сұрақтарға келесі бейнематериалдан жауап табасыздар. Асханаға арналған тақтадан жағымсыз иіс шықса, оны кетірудің оңай жолы бар. Ол үшін тақтайшаны лимонмен ысқылап, соңынан таза сумен шайыңыз. Ал қолыңызға сынып қалған қызылшаның бояуын кетіруге картоп көмектеседі. Себебі картопта крахмал көп. Күріш қардай аппақ болу үшін қайнап жатқан кастрюльге бір ас қасық сірке суын құюға болады. Ал картоп тез піссін десеңіз, оған бір шай қасық маргарин салыңыз. Тоңазытқыштағы жағымсыз иісті кетірудің де оңай жолы бар. Ол үшін ыдыс жууға арналған шүберекке 2 ас қасық мүсәтір спиртін тамызып, тоңазытқышқа салып қойсаңыз болғаны. Сондай-ақ қолыңыздағы пияз, сарымсақ немесе басқа да заттардың иісін кетіруге де мүсәтір спирті мен сірке суын пайдалануға болады. Қаптамадағы шай таусылып қалса, мына кеңеске құлақ асыңыз. Ол үшін қағаз майлыққа қажетті мөлшерде шай түйіршігін салып былай орайсыз. Содан соң қайнаған суға бұқтырып, шай демденсеңіз болады. Шикі жұмыртқа мен піскен жұмыртқаны ажыратудың ең оңай тәсілі бар. Ол үшін екеуін бір мезетте айналдырыңыз. Қайсысы бірінші тоқтаса, сол жұмыртқа піскені. Асханаға арналған пайдалы кеңестеріміз кәдеңізге жарасын.